Ассалаумағалейкум, достар! Сәлем, достар! Сендермен бірге Нұрсұлтан KZ. Видеоны бастамай жатып, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Мен бүгін өзімнің аккаунтыма обзор жасағым келіп жатыр. Мен Free Fire'ды жақында бастадым, көп болған жоқ. Енді сөйтіп ойнай алмайсың, анау мынау деп комментарийға жазбаңыздар, әйтпесе ол комментарийларды оқымаймын. Өйтіп сөккен адамдар өзіміз сөйлесеміз дейді деп қойсаң да. Достар, бүгін аккаунтымызға обзор жасап жатырмық. Давайте тез скриншоттап алыңыздар. Тез тез скриншоттап алыңыздар. Маған запрос тастаңыздар, мен қабылдай беремін, қабылдай беремін. Өйткені менде әлі запрос жоқ. Бұл менің бірінші видеом. Көріп тұрғандарыңыздай, рейтингім алмаз 1. Давайте скриншоттап алыңыздар да, маған не тастаңыздар, запрос тастаңыздар. Мен қабылдай беремін, қабылдай беремін. В общем, болған шығарсыздар. Біз бүгін персонаждарға кірейік. Менде Максимнің наборы бар. Мінекей, менде 10 персонаж бар. Мен донат етпегенмін әлі. Жақында скор донат етемін мен. Сол кезде эмоция аламын. Эмоция жоқ менде, достар. Мінекей, Софияның наборы бар. Так. Келлидің наборы жоқ. Мынандай мотоциклисттің киімін кигізіп қойғанмын. Сондай, достар, Тимур міне менде мынандай. Осы баланың наборын ала алмай жүрмін бар ол. Так, Мигель мынандай. Короче, 10 персонаж бар дейміз. Так, өзім мен Максиммен жүремін, достар. Максим маған қатты ұнайды. Так, складқа кірсек, достар, в общем, дейтін біз дейтін. Складта міне өзінікі бар, мынау бар, мен бірақ бұны жақтырмаймын. Өзіне мынау ұнайды. Максимнің костюм гурмана. Так, достар. Менде мынандай киімдер бар. А бұл штаны гурмана, мужской. Мінекей. Осындай дейтін нелер бар. Мыналар қыздардікі. Обувь гурмана. Тыквенный вайн обувь бар. Так, в общем, достар, мыналар қыздардікі. Болды, складта осы. Мен жақында бастадым, достар. Мен өсек демей ақ қойыңыздар, мен комментарийға өсек деп жазатын адамдарды маған жазылмай ақ қойыңыздар, өсек дейтіндер. Олардың комментарийін оқымаймын. Так, достар. А, біз складқа жаңа кірдік те. Достар, мен ауылдық жерде тұрамын, сондықтан сет қатты ұсталмайды. Сіздерге үлкен рахмет, лайк басып каналға тіркеліп отқандарыңызға. В общем, дейтін достар, мінекей, аккаунтыма тағы да бір обзор жүргізіп жүрейін, мінекей. Мінекей, Нурик 999 Q дейді. 38 уровень, 95 лайк, 126 медаль, алмаз 1. Сезон 11. Мен өзім негізі 11 сезоннан бастадым. Маған давайте запрос тастаңдар, скриншоттап алыңдар, тез тез. Мен қабылдай беремін, қабылдай беремін. Менде қазір запрос нету. Сіздерге үлкен рахмет, достар. Лайк басып каналға тіркеліп отқандарыңызға, коммент жазып отқандарыңызға. Мінекей, осы аккаунт менің, осы аккаунтыма обзор болды. Давайте, достар. Пока-пока.